Барлықтарыңызға қайырлы күн, құрметті менің көрермендерім. Бүгін біздің ас үйде 10 килограммдық сазан балығы. Ең бірінші сазанның сыртын тазалап, бөлшектерге бөліп аламыз. Еттер мен сүйектерді жақсылап тұздап, целлофанға салып, бөліктерге бөліп, мұздатқышқа салып қойдым. Және де осы бір бөлігін алып қалдым, оны қазір қуырамыз. Бұл балықтар жаңа тұздалған болатын, үстінен жарты лимонның согын сығамыз. Жақсылап араластырып 5-10 минутқа бөлме температурасында қоя тұрамыз. Табаға май құйып жақсылап қыздырамыз. Менің табама мән бермеңіздер. Бұл осындай котлет қуыратын, балық қуыратын табам. Балықтардың әрқайсысын ұнға аунатып, қызып тұрған майымызға қуырамыз жақсылап. Жақсылап асықпай, қып-қызыл корочка болғанша дейін екі жағынан да қуырамыз. Достар, барлық балықтарды қуырып болғаннан кейін табадағы майды толығымен төгіп тастап, балықтарды қайтадан табаға салып, үстінен біраз 3 ас қасықтай су құйып қақпағын жауып бұқтырамыз. Ол міндетті достар, ол жері видеоға түспей қалған. Балықтың іші де жақсылап пісу үшін осы әрекетті міндетті түрде жасау керек. Мінекей достар, менің балықтарым дайын болды. Өте дәмді болып қуырылып пісті. Енді бағанаға алып қалған сүйектерді мен 2 бөлікке бөлдім. Бір бөлігін мұздатқышқа салып қойдым келесі жолы дайындағанға, ал екінші бөлігінен кешкі асқа уха дайындадым. Кастрюльге сұп-суық суымызды құямыз да газға қоямыз, және де барлық алып қалған балықтарды жуып алып, жуғаннан кейін саламыз. Дәмін келтіру үшін бір лавр жапырағын және де бір сарымсақтың жартысын салдым. Қақпағын жауып қайнағанын күтеміз. Енді көкөністерімізді дайындаймыз. Жаңағы пияздың жартысын ұсақ бөліктерге тураймыз, осылай видеода көрсетілгендей. Мен 2 картоп алдым. 2 картопты да осындай кішкентай бөліктерге турап шығамыз. Картоптың үстінен су құйып қойдым. Бір сәбізді үкіштің үлкен жағынан өткіземіз. Осындай жарты кесе тарыны жуып дайындап қоямыз. Сорпа қайнағанда бетіндегі көбігін алып 15 минут қайнатамыз.
Балыққа 15 минут жетеді достар. Осылай 15 минут қайнағаннан кейін пияздарды алып тастаймыз да барлық сүйектерді бөлек ыдысқа салып аламыз. Сорпаның ішінде ешқандай сүйек қалып кетпес үшін міндетті түрде осылайынан сорпаны сүзіп аламыз. Достар, егер сіздер менің арнама тіркелмеген болсаңыздар, ютубтағы қазақ тіліндегі арнаның дамуына үлестеріңізді қосып, лайк басып, пікір қалдырып, арнама тіркелуді ұмытпаңыздар. Сорпаны қайтадан кастрюльге қойып, газға қоямыз. Астын қосып, көкөністерімізді бірден сала береміз. Пиязды саламыз. Сәбізді саламыз, үкіштен өткізілген. Және туралған картоптарымызды саламыз. Жуылған жарты кесе тарымызды да саламыз. Сорпаның дәмін көріп, жетпесе тұз және де бұрышын саламыз. Жақсылап араластырып, 10 минуттай көкөністер піскенше дейін қайнатамыз. Сол уақытта балықтың біраз сүйегінен етін ажыратып, турап дайындап қойдым сорпаға салу үшін. Көкөністеріміз піскен кезде туралған балық еттерін сорпаға саламыз. Мінекей біздің балық сорпасы, яғни уха дайын достар. Менің арнама тіркеліп, лайк басып, пікір қалдыруды ұмытпаңыздар.